Всем ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Думан КРБ және де мен деген 53-ші сервердің бомж өмірінің бірінші серверін, бірінші сериясы бастаған болатын. Бірақ өкінішке орай, мен ұтылып қалдым. Автокезден алдырдым, базар жоқ. Бизнес ұстайын деп жатқанда, ол кезде деген мен краш болып кетті. Білмеймін не екенін, всегда сондай болады менде. iPhone 13-пен ойнадым или ойын жете ма, мен түсінбедім осыны. Енді ертең 54-ші сервер шығады, новый пен, соған барлығымыз баратын боламыз. Кім барғысы келеді, кім развиваться еткісі келеді, мен ВК-ма жазсаңдар болады, ВК описанияда болады. Барлығыңды күтемін. Барлығымыз бірге барып, фам ашайық, дамытайық, 54-ші серверде дамиық. Сендерді бәрілеріңді күтемін. Сендермен болған Думан КРМП. Всем давайте.